сәлеметсіне оқушылар, әдебиет оқу сабағын бастаймыз. 55-ші сабақ. Сабағымыздың тақырыбы «Мен де спортшы боламын». Бүгінгі сабақта мәтінді түсініп оқисың, кейіпкердің сыртқы келбетін сипаттайсың, әрекетіне пікір білдіресің. Бірінші тапсырма біліп ал. Бензасаттарға қазақ оқушысы ол 20 жасында бокстан олимпиада чемпионы атанды. Екінші тапсырма мәтінді түсініп оқы. Бекза. Сиднейдің шаршы алаңына екі бақыш. Бірі осы уақытқа дейін әлем чемпионатынан бөлінген америкалық Рикардо Хуарес. Екіншісі қазақ бахадүрі Бекзат Саттарханов. Рикардо құлжаның асығындай шамар, қоңырқай жүзінде айбын бар. Өз күшіне бабына өте сенімді. Көзінен ашу ұшқындап жер тарпып тұр. Бекзат та тас деген. Екеуі оңды-солды аңысып сатыр-сотыр ұрысқа кірісті. Бекзат сарт-сұрт ұрып оңға ұрлайды. Көздеп ұрып соңға ұрлайды. Іштен тұмсықтан дәл соғып әлем чемпионын тықсыра түсті. Рикардо тізгіннің қолдан сусып бара жатқан түйсініп белсене түскен. Жоқ, мына қазақтың сезімталы екен. Ол жұдырығын ыңғайлағанша екі-үш мәрте сілтеп үлгереді. Ойлануға мұрша беретін емес. Ойсыз бокс орға жығу. Мына қазақтың ойы да жұдырығына оқтай ұшқыр. Рикардо арыстанша атылып соққы жаудырған. Еңбегі еш кетті. Жұдырығы Бекзаттың қолғабының сыртынан қайтты. Айтып айтпай не керек, екінші раунд біткенде Саттарханов оқ бойы озық тұрмен есеп 5-4. Раундтың соңына қарай Рикардо тұсалған аттай күй кешті. Бекзаттың қасқамал қорғанысын талқандай алған жоқ. Амалсыздан Саттархановтың ыңғайына мінген. Осының алдында Бекзат түрік боксшысы Рамазан Ашадидің басындағы дулығасын ұшырып түсіре жаздап еді. Ашадидің дулығасын қисайтқан қайсар қазақ енді бәйгені ешкімге бермесін ішіміз сезе қойды. Сиднейдің аумағы ат шаптырым бокс залын тағы толтырды. Қазақстан Бекзат есімі елге, елімен бірге аталған Бекзат қандай бақытты. Елінің туы болдым деген осы, атаның ғана ұлы емес, халқының ұлы болды деген осы шығар. Қадірбек Рысбекұлы. Бахадүр батыр. Үшінші тапсырма сызбамен жұмыс. Мәтін кейіпкері Рикардо Хуарес. Олар кімдері? Боксшы Бекзат Саттарханов, боксшы Рамазан Ашани, түрік боксшысы. Төртінші тапсырма үзіндіде сипатталған кейіпкерді тап. Мына қазақтың ойы да жұдырығы да оқтай ұшқыр. Сарт сұртып ағылдайды. Көздеп ұрып сол бауыр қортайды. Қайсар қазақ еді бәйгені ешкімге бермесін ішімін сезе ұқты. Үзіндіде сипатталған кейіпкер ол қазақ халқының атақты боксшысы Бекзат Саттарханов. Бесінші тапсырма Бекзаттың қарсыласының осал емес екенін қалай байқадыңдар? Сипаттап айтыңдар. Бекзаттың қарсыласының осал емес екенін сол уақытқа дейін әлем чемпионы атанып үлгергенін байқауға болады. Алтыншы тапсырма мәтіннің соңғы зат жолын дауыстап оқы, не түсінгенін өз сөзіне жеткіз. Бекзат Саттарханов Сидней олимпиадасында алтын алқа ұтып алды. Бәрі қуанып атанып қана емес, халықтың ұлы болды деді. Жетінші тапсырма Бекзат та спортшы болып келе ме? Ол үшін не істеу керек? Иә, мен Бекзат Саттарханов сияқты атақты спортшы болғым келеді. Ол үшін көп еңбектеніп жаттығу жасау керек.